Жыл басынан солтүстік Қазақстанда 8 адам су құрбаны болыпты. Оның 2-у бала. Бұл жайлы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Соңғы қайғылы оқиға маусымның 22-сі күні Петропавлда тіркелген. 13 жастағы жеткіншек Есіл өзеніне батып кетіпті. Ол достарымен бірге рұқсат етілмеген аумақта шомылған. Оқыс оқиға туралы хабар құтқарушыларға 16:30-да түседі. Мамандар жедел іздеу шараларын ұйымдастырып, жерлесіміздің денесін тек 18:53-те тапқан. Кейін сот медициналық сараптамаға жөнелткен. Қайтыс болған бала қаламыздағы 8-ші орта жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие мектеп кешенінде оқыпты. Жалпы биылғы шомылу маусымы кезінде 6 адам суда көз жұмыпты. Тағы соншасы құтқарылған.